Биыл бірақ рет ұйымдастырылған жүгіру сайысы Шымкент марафон еліміздің үшінші мегаполисінде өтті. Сайыс еліміздің түкпір-түкпірінен жүздеген спортшылар мен әуесқойларды жинаған. Марафонға қатысушының бірі Елордадан келген Амигульсин Мусулманова, 73 жастан асқан Нұрсұлтан қаласының тұрғыны, осы жарыстың ең ұзақ қашықтығын бағындырды. Өзімді жас сезінемін деген 20 жастағы кісі 21 шақырымды еңсерді. Мне нынче 73-74, но чувствую я себя... Менің жасым 73-те, 74-ке қарай кетіп барам. Осындай жастардың арасында мен өзімді 17 жасар сияқты сезінем. Біз Шымкентке осы жартылай марафонға қатысуға келдік. Қатысушыларға 3 қашықтық, 5, 10 және 21 шақырымды таңдау ұсынылды. Адамдардың көп шоғырлануын болдырмау үшін жүгіру жарысын топ-топқа бөліп бастаған. Шымкент марафонының бас демеушісі Эврика дүкені, айта кетейік, тұрмыстық техника мен электроника сататын ірі желінің басшылығы жылдан жылға бұл спорттық бастаманы қолдап келеді. Сайыс жеңімпаздарына сыйлықтар табысталды да әдетке айналдырған. Компания Эврика традиционно вот уже на протяжении 3 лет. Эврика компаниясы 3 жыл бойы дәстүрлі түрде Шымкент марафон өткізу бастамасын қолдайды. Оның мақсаты қаламыздың халқын салауатты және белсенді өмір салтына тарту. Біздің компания осы жылы Қазақстандағы жалғыз спорттық жарыстың бір бөлігі бола алғанын және осы жарыстың барлық қатысушыларына бас демеуші ретінде қолдау көрсеткенін мақтан тұтады. Жүгіру сайысына 700-ге жуық адам қатысты. Эврика компаниясы техника мен электрониканы сату бойынша оңтүстік өңірдің көшбасшысы. Биылғы жылы бас демеуші ретінде ғана емес, сонымен қатар өз командасын жарысқа ұсынды. Компанияның басшылары мен қатардағы қызметкерлері спорттық әдеттерін өскелең ұрпаққа насихаттап, көбісі марафонды бүкіл отбасымен жүгіріп өтті. Я участвую уже 3-й или 4-й раз. Мен үшінші немесе 4-ші рет қатысып отырмын. Бұл өте керемет. Мен әкеммен бірге қатысамын. Спорт ұнайды. Біз жастарды жайлап тартып келеміз. Барлықтарыңыз бізге салауатты өмір салтын сақтауға қосылыңыздар. Эврика, ең жақсысын таңда. Марафон жеңімпаздары онлайн форматта анықталды. Ал Эврика компаниясының медальдары мен тұрмыстық техникаға сыйлық сертификаттары сайыс өткеннен кейін 3 күн ішінде әрбір қатысушыға жеке-жеке табысталды.